Сәлем көрермен. Баршаларыңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге әдеттегідей тікелей эфирде жас қалым хабары. Иә. Бүгінгі дүйсенбіміз жай дүйсенбі емес. Бізге келіп жеткен, өзіміздің аңсап күткен 16-шы желтоқсан тәуелсіздік күні қарсаңында өздеріңмен бірге көрермендер тікелей эфирде қауышудамыз. Иә. Біз өзіміздің айтуларымызды айтып болмастан бірінші бір-бірімізді таныстыра кетейік. Менімен бірге осы бағдарламаның жүргізушісі мен ұстазым Дархан Бабанұлы. Және де әр уақытта зерек ақылды болатын менің шәкіртім Медеу Ақылбек. Бүгін айтқандай, жай дүйсенбі емес, ұлық мереке, барша қазақ еліне ең маңызды, ең айтулы мереке, ол әрінде тәуелсіздік күні 16-шы желтоқсан. Біздің тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Осы тәуелсіздігімізбен барша қазақстандықтарды, барша сендер бүлдіршіндер, көрермендер, өздеріңді Медеу әрі сені және де осы біздің ұжымымызды, осы келіп жеткен, аңсап күткен ата-бабаларымыздан бері, ата-бабаларымыз бізге қорғап берген жерімізді, осы ата-бабамыздан, сонау ата-бабамыздан бері келе кейінгі олардың ұрпақтары болған біздің аға әпкелеріміз осы аңсаған тәуелсіздігімізді бізге жеткізген осындай мықты бейбіт заманда, тыныш заманда, еліміз аман, жұртымыз тыныш кезде өмір сүріп жатқанымызға қуана отырып, баршаларыңызды шын жүректерден құттықтаймыз. Ата бабамыз бұл тәуелсіздікті қорғап бізге әкелді. Ата бабамыз аңсаған ұрпақтары жеткен күнде қазір бейбіт өмірде сіз айтқандай өмір сүріп жатырмыз. Ол әрине біздің барша тәуелсіздік алуға атсалысқан азаматтардың, қауымның, барша ата бабамыз батырлардың арқасында. Әрине. Осы біздің тәуелсіздігіміздің тұғыры әрқашан биік болсын Медеу. Артымызда келе жатқан осы кішкентай ғана өздерің бүлдіршіндер, көрермендеріміз, Медеу, сендер болашақ еліміздің биік қаланып, әлемге әйгілі болып, осы алдыңғы озық мемлекеттер қатарларына енулеріне өздерің себепші болуларыңа біз тілектеспіз әрине. Әр уақытта біздің еліміз тыныш болсын, осындай бейбіт заманда ғылыммен айналысып, бір жетістіктерге жетіп, сол ғылымды адамзат игілігіне жұмсай білейік. Әрқашанда Медеу, білімге құштар болыңдар, көрермендер әрине сендер де білімге құштар болыңдар, ізденіңдер, шаршамаңдар, талмаңдар. Баршаларыңа осы тәуелсіздік мерекелеріне ата-аналарыңды міндетті түрде құттықтаймыз. Өйткені ата-ана ол біздің тәуелсіздігіміздің, болашақ ұрпақтарымыздың аман сау болуына бірден бір себепші. Ал тәуелсіздік туралы айта кетсе, осы мереке туралы менің өзім де дайындағаным бар. Ол біздің ағамыз Қалқаман Сариннің тәуелсіздік атты өлең жолдарын айтып берейін. Ал күтейік. Қалқаман Сарин, тәуелсіздік. Еркіндігім қасиеттім, қастерлім. Өзім барда өзегімде жоқ шермін. Кеше сенің келбетінді арман қып, бұданына бұғауландық басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уай еркіндік, қош келдің. Өзегімді өртке ораған қоғамда, өз үйімде өзім өгей болам ба? Алшан басып жүре алмаса алталаш, азаттығым қадірінде жоқ онда. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уай еркіндік, қош келдің. Беу, тамаша, не деген керемет. Бұл Қалқаман Сарин ағамыздың шын жүректен жазған, әсем тәуелсіздігімізге арнаған үлкен бір өлеңі. Сол үшін өлең шумақтарын бізге өзімнің шәкіртім Медеу сіздерге жеткізіп отыр. Ал жалпы осы 16-шы желтоқсан тарихы бойынша, осы 16-шы желтоқсан күні тәуелсіздік туралы заң қабылданған біздің мемлекетіміздің. Ал тәуелсіздігімізге 28 жыл. Әрі де біз негізі жас мемлекеттер қатарына кіреміз. Енді өсе-өсе келе, өне-өне келе, белгілі бір жетістікке жетіп, үлкен мемлекет қатарына қосылды тілейміз. Әрине, 28 жыл тәуелсіздік болған өзінде біз қаншама осы уақыт ішінде жетістіктерге жетіп, қаншама ғылыми нәрселер жасап, қанша қалаларды өркендеп, үлкейтіп осындай деңгейге шығардық. Ол да бір жақсылықтың нышаны. Ал бүгінгі тәжірибе біз өзіміздің тәжірибемізді бастамас бұрын көрермендер айта кетейін, біздің
әр дүйсенбі және сәрсенбі 11:35-те біздің Балапан арнасында әр уақытта бізбен болыңдар және ғылымға құштар болып бізбен осы тәжірибелер жасап ғылымды түсінуге тырысыңдар. Ал менде біздің көрермендерімізге біздің байланыс нөмірлерімізді айта ғой. Біздің нөмірлеріміз 95-55-49, 95-55-99, қала коды 71-72. Бізге хабарласыңдар, міндетті түрде телефон тұтқасымен сөйлесіңдер. Өйткені телевизор мен тұтқаның арасында байланыс болып қалса, дауыс теледидардың қатты болса бізге естілмей қалады. Сол себепті басыңдап қойыңдар. Енді біздің бүгінгі тәжірибеміз. Кішкентай ғана көрермендер, менде бүгін біз өткізгіштер туралы тәжірибе жасаймыз. Өткізгіштік дегенде жылу өткізгіштік бар, бізде су өткізгіштік бар, ал бүгінгі біздің айтарымыз ол біздің электр ток өткізгіштік қасиетке ие қандай заттар кіреді. Жалпы сұрақ қоя кетейін, бізге хабарласып отырыңдар. Жалпы өткізгіштер деген кезде ең жақсы осы токты өткізетін қарапайым ток. Біздің үйімізде бар токтар, телевизор, біздің ұялы телефонымызды токқа толтыратын сондай арнайы тоқ салатын жерлер болады ғой, сол жерде тоқтарды тез өткізетін, жалпы тоқ өткізгішке қатысты тез өткізетін қандай затты білесіңдер? Осыған жауап беріңдер. Ал бізде алдымызда екі су, мына неге екі су алып қойды десеңдер, медеу, бірі қарапайым қыран суы біздің күнделікті өзім қолданатын, бірі дистилденген су деп аталады. Бұны арнайы зертханада қолданады. Бұл тап-таза, ішінде нан ішінде бар құрамдас әртүрлі тұздар. Мынаның ішінде дым жоқ. Мынау тап таза су деп айтсақ болады. Ал енді әрине қарапайым тұз және ыдыстар қажет. Бізге қажет ыдыстар және де бізге міндетті түрде қолғап қажет болады. Қолымыз су болған кезде тоқпен жанасуға болмайды, иә? Және алдында жатқан не медеу? Бізде осындай біздің қалай айтсам болады, киімді бізде қысқыртқыштар. Бұлар анамыз жақсы біледі, киімдерді қысып қойды. Қазіргі күндері енді көп жерде қолданбайтындар, арнайы біздің аналарымыз кезінде қыстырып осылай жіпшелерге қыстырып киімдерін қыстыратын. Сонда жел шұрып кетпейді. Енді бізде мындай сым темірimiz бар, жұмсақ келген. Оны арнайы біз уақытты созбау үшін алдын ала жасап алдық, иә? Мына жерде біздің қосылғышымыз, ажыратқышымыз бар. Және қарапайым біздің патрон деп аталады. Және күнделікті өмірде қолданатын біздің шамымыз. Шам кәдімгі кімдікі, кім ойлап тапқан? Томас Эдисон. Сол кісі ғалымымыз ойлап тапқан қазір жетілген түрі. Енді бұны көрсетпес бұрын біз екі суымызды бөлектеп құйып алайық. Бірінші суымыз не дедік біз? Қарапайым су. Жоқ, қарапайым судан бастамас бұрын біз ең әуелі дистилденген судан бастайық. Мында дистилденген суды құяйық. Яғни құрамында таза ғана су. Таза су, бұның ішінде ешқандай тұз, ештеңе жоқ. Жалпы өткізгіштік дегеніміз әттең-әттең мына дысымыз сәл түп жағы кішкене ойыңқы екен, кесек екен. Соны абайлайық енді. Енді біз тоғымызды қоспас бұрын алдын ала мындай шара жасап алайық. Мына екі сым темірімізді бір сымын біз ағыттық, себебі осы арқылы біз өткізгішті көрсетеміз. Жалпы екінші сұрақ бар, енді екінші сұрақ қояйын. Өткізгіштік осы суда, қарапайым суда өткізгіштік ненің әсерінен болып жатады? Ненің әсерінен? Маған екі қыстығыш бере қой, суға құрғағын бер, иә. Біреуін алайық. Жалпы суға былай кіргізіп, суға жанастырамыз. Бұл шығып кетпейтіндей бекітеміз. Суға жанасып, бұл тәжірибені мен сендерге айтайын, көрермендер, медеу, еш уақытта өздерің мүлдем жасаушы болмаңдар. Бұны тек қана үлкендер жасау керек, кішкентай ғана көрермендер бұған қол ұшын тигізуге болмайды. Жалпы өткізгіштік не су? Біздің ағзам, сенің ағзаң неден тұрады жалпы ең көп? Яғни бізде судан да. Дұрыс айтасың. Біздің ең көп ағзамызда, балалар, біздің ағзамызда қан бар емес пе? Біз көретін қызыл қан, иә? Қан, иә. Қанның құрамында су бар. Енді су ең көп болғандықтан бұл ең өткізгіш электр тоғын жиі және көп өткізетін осы сұйықтық болып табылады су. Енді біз кірсейік, астына қарай мен тоғымызды жалғап алайық.
Қалды әрекелді жалғадық. Енді мына шамызды былай қояйын. Намыз ағытып кетті, абайлаңдар. Бұл дистилденген су. Не деу? Шетін ұстап тұрайық, ә? Жарайды. Кішкене ыңғайсыз болып жатса, ештеңе етпейді. Жалпы міне, екі сымды қостық. Мына жағынан қыстырғыш былай қыстырайық. Ал мінекей. Енді міне, мен қосқышты қосам. Бастым. Біздің тоғымыз жанбайды. Себебін айтайын. Бұл судың құрамында тұздар жоқ. Тұздар дегеніміз ол химия тілінде әр элемент, медеу, әр элемент өзінің бір белгілі бір зарядын алады. Плюс және минус заряды болады. Плюс және минусы осы тоқ өту арқылы. Ол ар жаққа мына сым арқылы біздің су арқылы тоқ өтіп, біздің мына неміз жағыр. Ол үшін бізге қарапайым тұз керек. Тұзды аламыз да қосайық. Енді тұзды мен себіңкірейін. Қазір. Бұл тұз бізде еріген сайын, не көрдіңіздер, жақындатып қарасаңыздар, не тұз суға түсті, таза суға. Енді біздің мына Эдисон ғалым жасаған біздің шамымыз жанды. Және ол барған сайын сөне бастайды. Себебі бізде мына судың көлеміне қарай тұзымыздың мөлшері аз салынған болса, ол суға толық еріген кезде ол біртіндеп сөнеді. Ал көбірек тұз сепсек, тұзымыз түспей жатыр ғой. Көбірек тұз сепсек, бізде жарығымыз тіптен көбейеді, міне былай сайыды. Ал міне, тіптен жарық берді. Өткізгіштік деген осындай қасиетке. Енді осыны қарапайым сумен жасайын. Е, алдын ала өшірейік барлығын. Бәрін өшіріп алайық, барлығын абайлап ағытайық. Ал біздің осы тәжірибеміз дайындалып жатқанша, жасап жатқанша суды дайындап, бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Алло, сәлем. Сәлем, сәлем. Сен тікелей эфирдесің. Иә. Алло. Есімің кім? Алло. Айта ғой, тыңдап тұрмыз. Иә. Алло. Иә. Қабиделік. Сіздер дауысын басып, деп, бізбен сөйлесе ғой, айта ғой. Сұрағың бар ма, жауабың бар ма? Мен бұл сұрақтың жауабы мыс темір. Бұл сұрақтың жауабы мыс темір дейсің, е? Мыс темір. Дұрыс айтасың, келсем, жауабыңа рахмет. Және де хабарласып отыр бізге. Дұрыс айтасың, өткізгіштік қасиетке ие, әрине темірлердің біраз түрлері кіреді. Оған да мыс та, оған жез де, оған темір де өзің айтқан. Оның дұрыс. Келістік және рахмет. Енді бағана тәжірибемізге оралсақ, бағана дистилденген суды көрсеттік, е? Дистилденген суды көрсеттік. Енді қарапайым су, крандағы қарапайым суымыз. Осы қарапайым суды біз енді қазір жағайық. Ал біз жағамыз. Бұл қарапайым суымыз не үшін жанды? Енді мені өзің түсіндірсең. Себебі біздің крандарымызда, суларымызда өзіміз қолданатын, олардың ішінде өздерінің минералды тұздары болады, немесе жай тұздары да болуы мүмкін. Сол сіз біз айтқандай, дистилденген суда таза болса, ал осында ішінде тұз болады. Яғни сол тұз арқылы бізде жыл, яғни сол электр тоғы өткізеді. Иә. Ана электр тоғы сым арқылы өткен кезде судың ішіндегі әртүрлі тұзды қосылғыштарға ол әртүрлі заряд береді де, ол плюс минус арқылы біз білеміз, молекулалар жыбырлайды, иә? Белгілі бір күш әсер еткен кезде жыбырлайды, тоқ күші әсер етеді, молекулалар жыбырлағаннан кейін бір-біріне жанаса отырып, келесі сымға өту арқылы осы біздің тоғымызды жандырады. Қарапайым су арқылы сол үшін енді қауіпсіздік шарасы кезген уақытта тоқпен жұмыс істеген кезде, мысалы, ұялы телефонды тоққа соғар кезде құрылғысын қолымыз әр уақытта құрғақ болу керек. Және де табанымыздың асты құрғақ болу керек. Және де кезген жерде басқа жерде жұмыс істесеңдер, сымдар тоғы әр уақытта ораулы болу керек. Олар жабық болу керек, ешқай жер сымы ашық болмау керек. Және де дымқыл жаңбырлы ауада, және де
қарлы кезде, қардың маңында, жалпы суға жақын әр түрлі біздің суға жақын дүниенің қасында жұмыс жасаудан кішкене абайлап жұмыс жасау керек. Өйткені суды, қарапайым суымыз көріп отырсыңдар, тоқты өткізеді. Мен тағы да көрсетейін. Мен қарапайым су арқылы. Бізде тағы да хабарласқан көрерменіміз бар. Ал, қабылдайық. Иә. Иә, сен тікелей эфирдесің. Сәлем, есімің кім? Алло. Сәлем. Иә, алло. Есімің кім? Сіздер жаңа тоқты суға қосып жатырсыздар. Иә. Иә, қостық. Айта ғой. Енді сол тоқ деген неге суда жанып кетпейді? Тоқ неге суда жанып кетпейді? Есімің кім? Жақсы. Сұрақ қойды бастысы. Тоқ жауап берейік. Тоқ неге суда жанып кетпейді дейді? Енді тоқ деген бағанағы біз күрделі бір зарядталған бөлшектер, жылдам жүретін электронды, иә. Сол жылдам жүру арқылы біз жан-жағымызды қауіпсіздене отырып, бегір сымның ұшын ғана көрсетейін. Сымдардың ұшын көрсетсек, осы сымның ұштарын тек қана ашу арқылы қалған жерлері қорғанышта болғандықтан, міне сымның ұшы ашық қана. Осындай қалған жер бос болған кезде ешқандай артық бізде электр тоғының бір қауіпті қатер туғызатын жайынан қорғанамыз. Ал неге жанбайды дегенде, бұл электр заряды суға өтеді де, бағана айтқан судың ішіндегі әр түрлі заттар болады. Ішінде тұз бар, ішінде тұздың неше түрлі құрамдас бөліктері бар. Соларға бір-біріне тоқ өтеді. Өткен кезде солар ұшып жүреді ғой, мысалы, ұшып жүр, 1-2 ұшып жүр. Тоқ бейді өткіледі, анан соғады. Ол бар, басқасы соғады. Бір-бірін соғу арқылы жыбырлап судың ішіне жүгіргеді де, екінші мына бір сымнан өтеді де, екінші сымға келіп, ол электр энергиясы пайда болады. Өтеді де, ары қарай біздің кәдім көретін көзімізге жарығымызды береді. Бұл суда судың өткізгіштік қасиетіне ие, сол себепті біздің тоғымыз жанбайды. Және де тағы да осыны жалпы көрсетсем, ал мысалы қайнаған су ше. Қайнаған ол кезде тұздар, иә. Қайнаған суда қандай болады? Тұздар жан жаққа ергеннен бұрын ұшып кететіні болады. Дұрыс па? Бумен ұшып кететіні болады. Одан кейін жаңа кейбіреу қақ болып қалады, иә. Ал біз қазір қосып көрсетейік. Біз көрсетсек, міне, біздің суымыздың ішіндегі жалпы тұз бар ғой, тұз. Тұздың азайғанына қарай біздің жарығымыз да азаяды. Осы суымызға егер де біз тұз себесек, міне, осылай тұрсын. Тұз себсек, ол тіпті жанады, иә. Неге? Жалпы осы іс тәжірибе бойынша судың өткізгіштік қасиетін біз сіздерге түсіндіре алдық. Қазір біз кішкене ақпараттар, мысалы, өзіміз осы шамдар туралы. Шамның қандай түрлерін білесің? Шамдар дегенде үйдегі диодты бар, олар кішкентай болады. Осындай біздің қарапайым шамдар, және де үлкен-үлкен, мысалы, жерлерде қолданылатын шамдар. Және де олардың фотондары, яғни жарығы әр түрлі. Иә, түстес болады, немесе сарғыш болады, ақсыл болады, және де тіптен ақсыл болады. Көз ауыртатындай, иә, халде. Иә, ал біз бүгінге осын тәжірибемізді көрсеттік, балаларға ақпарат бердік. Балаларға ұнаған болар, иә. Ал қазір осы эфирдің уақыты аяқталып, біз де көрермендерімізбен қоштасайық. Білімге құштар болыңдар әрқашан, ғылымды игеріңдер. Мереке құтты болсын. Құтты болсын. Барлығыңа мерекелеріңмен, және келесі кездескенше сау болыңдар.